Тбилиси мейрамханасында орын алған өрт электр сымдарының қысқа тұйықталуынан шыққан. Бұл туралы жергілікті құтқарушылар брифинг барысында айтты. Естеріңізге сала кетейік, өткен жұма күні қаладағы Аяған Шәжімбаев көшесінде орналасқан нысанның шатыры жанған болатын. Мамандардың айтуынша, кешкі сағат 6-лар шамасында 101 нөміріне мейрамхананың жанындағы үйлердің бірінде тұратын қала тұрғыны хабарласыпты. Құтқарушылар бірден оқиға орнына бет алған. Өртті сөндіру үшін жеке құрамнан 67 қызметкер мен 15 техника тартылыпты. Қызыл жалын 19:03-те толық сөндірілген. Тілсіз жау шарпыған аумақ 280 шаршы метрді құрайды. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. С начала года у нас на территории области произошло 194 пожара. Жыл басынан бері облыс аумағында 194 өрт оқиғасы тіркелді. Салдарынан 26 адам қаза тапты. Материалдық шығын көлемі 86 миллион теңгеден асады. Өрттің басым бөлігі, яғни 75% тұрғын үй секторында болған. Осы орайда тұрғындарға барынша сақ болып, отты пайдаланғанда немқұрайлық танытпау қажеттігін қаперге саламыз.